мемлекеттік қолдау шағын және орта бизнестің ажырамас тіпті іскерлік ортаның негізін құраушы бөлігі саналады. Бір жағынан мемлекеттің көмегі кәсіпкерлікті дамытуға жағдай жасаса, екінші жағынан әкімшілік ресурсты пайдаланып, түрлі қысым көрсетілетіні жасырын емес. Осы тұста мемлекетке үміт арту, масылдық пен әлеуметтік инфантилизмге алып келмейме деген күмән туады. Өңір тынысының кезекті бағдарламасында қалалық басқару мен кәсіпкерлердің өзара іс-қимылы жайлы сөз қозғаймыз. Бүгін бірлескен жұмыстың барлық артықшылықтары мен кемшіліктерін Ақтау қаласы әкімдігі мен жеке кәсіпкерлердің мысалында қарастыратын боламыз. 2015 жылы шілдеде қала әкімі лауазымына тағайындалған Серікбай Өтелгенұлы Тұрымов пен Ақтаудағы шағын және орта бизнестің дамуы жайлы сұхбаттастық. Жалпы қалада 34 мыңдай шағын орта кәсіпкерлікпен айналысатын субъекті бар. Бұнда осы қаланың 70 мыңдай адамы осы кәсіпкерлік шағын орта бизнесте жұмыспен қамтылған, яғни сол жерде жұмыс істейді 70 мыңдай адам. Енді бұл біз үшін өте жақсы көрсеткіш, бұл жұмыспен қамту бағытындағы жалпы біздің қаланың мына жұмысқа қабілетті адамдар 120 мыңдай адам. Яғни біз 60% осы шағын орта бизнесте жұмыспен қамтып отырмыз. Жалпы біздің шағын орта бизнестің мынау біздің жаңағы әкелетін көлемі, жалпы салықты көлемі төлейтін 500 миллиардқа жуық өте үлкен қаражат, жалпы біздің осы облысымызға Ақтау қаласының кәсіпкерлерінің қосатын үлесі өте зор. Бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы өткен жылы Ақтауда 30-дан астам жоба іске асырылған. Кәсіпкерлер арнайы өңірлік комиссияға бизнес жоспарларын таныстырып қорғаған соң, екінші деңгейдегі банктерден мемлекет пайыздық мөлшерлемелерін субсидиялайтын белгілі бір жеңілдіктері бар кредит алады. Бұл бірден бір осы біздің кәсіпкерлік бағытта қаладағы осы кәсіпкерлікті дамытуға бірден бір үлес қосып отырған осы бағдарлама. А биылғы жылы осы жылдың басынан енді міне жылдың жартылап қалдық қой осы жылы. Осы жылдың өзінде бізде қазір 22 объекті осы бизнестің жол картасы бойынша қазір комиссиядан өтіп алғашқы жұмыстарын бастауға жаңағы құжаттарын дайындап жатыр. Бұлар енді негізінен бізде мынау демалыс аймағына байланысты қонақ үйлер, мейрамханалар, және мынау жаңағы жеңіл мынау өндірістерге байланысты соған қатысты нелер жұмыстарым. Аталған бағдарлама шеңберінде ашылған зауыттардың бірі Ақтау керамзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне бардық. Кәсіпорын Ақтау теңіз порты арнайы экономикалық аймағының аумағында орналасқан. Маңғыстау облысының индустрияландыру картасына кіреді. Жобаның құны 1 миллиард теңге. Бұл қаржыны біз мемлекеттік бағдарлама арқылы, яғни жол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы қаржыландырып, субсидияландырылды. Сонымен қатар бұл жоба аясында 82 адамға жұмыс орны құрылды. Оның жартысы жаңа серпін бағдарламасымен қабылданған мамандар, жергілікті тұрғындар. Жанна Жұмабайқызы осындай объектілер әлеуметтік экономикалық тұрғыдан маңызды болғандықтан олардың жұмысында қандай да бір мәселелеріне кедергілер туындайтын болса, жергілікті әкімдік тарапынан жан-жақты қолдау көрсетіліп, бірлесіп шешілетіндігін айтады. Жалпы бұл зауыттың өнімі өте жоғары сұранысқа ие. Заводтың жалпы мақсаты, негізгі мақсаты бұл құрылыс материалдарымен қамтамасыз ету. Яғни бұл завод бірнеше компаниялардан тұрады. Басты бағыты бұл құрылыс жүргізу. Сондықтан өндірілген өнім көбінде өзінің пайдалануына жіберіп жатыр. Бірақ жоғары сұранысқа ие болғаннан кейін бұл өнімге қазір тапсырыс берушілер көп. Кәсіпорын шығаратын керамзит панельдік үйлердің құрылысына пайдаланылады. Зауыттың қуаттылығы жылына 100 мың текше метр керамзитті құрайды. Зауыт осы жылы ашылғандықтан биылғы жоспары 50 мың текше метр керамзит шығару.
келесі объект Мағаш өндірістік фирмасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің макарон цехы. Қаржыландыру мемлекеттің қолдауымен берілетін қарыз қаражаты есебінен жүзеге асырылған. Кәсіпкер даму өндіріс өңдеуші өнеркәсіп саласында жұмыс істейтін жеке кәсіпкерлік субъектілерін қолдау бағдарламасы бойынша жылдық 6% бен 850 миллион теңге кредит алған. Мемлекеттің қаражатсыз бұндай үлкен үлкен заводты құру мүмкін емес деп ойлаймын. Ол дейтін үлкен ақша ол. Қалай болады? Тек қана мемлекеттің көмегімен ғана жасалады. Кредитпен. Жеке инвесторлар жоқ. Баршылар біздерде болған жоқ. Біз қанша 94 жыл, жалпы мекеме 90 жылдан бері ашылды. Содан бері қарай бізде уақыт болған жоқ. Біз барлық уақытта кредитпен келдік. Кәсіпкердің бизнестегі үлкен тәжірибесіне сүйеніп, мемлекет пен бизнестің қарым-қатынасы қаншалықты өзгергені жайлы сұрадық. Уақытында ертеректерде қиын болған уақыттар болды. 94 жыл дейтін ол кешегі перестройка дейміз ғой. Ол соның уақытынан басты. Ол уақыттарда қиын болды. Ол уақытта тексеру де көп болды. Кейбір жылдары болды. 17 рет тексергендер болды уақыттар. Бірақ біздің президенттің анау шығарған жарлығы бойынша ол тексерудің бәрін қазір қойды. Кәсіпкерге біздің мемлекетте өте жақсы қазір жағдай жасалған. Жұмыс жасаймын деген адам бар. Ондай тексеру өсігін болмайды. Ондай көп біз уақытында егерде жаңағы айтқан алған ақшаны уақытында беріп, халықтың айлығын беріп, налогын төлеп жатсаң, көп онша ешкімнен кейін. Әкімдік пен жеке кәсіпкерлердің өзара әрекетінің тағы бір формасы меморандум шеңберіндегі жобаларды іске асыру. Біз қала аумағындағы қоғамдық жағажайға бардық. Мұнда жергілікті басшылық аумақты абаттандырып, көлік тұрағы аймағын салып, инженерлік инфрақұрылым жеткізген және түнгі жарықтандырумен қамтамасыз еткен. Жалпы мына халыққа қызмет көрсетуді жақсарту мақсатында туризмді жақсарту, яғни келген қалаға келген қонақтардың, қала тұрғындарының жайлылығы үшін біз осы жағажайдың аумағында кәсіпкерлермен меморандум жасақталып 5 жылға мына кафелердің құрылысын бастадық. Бұл кафенің ерекшелігі бұл жеңіл конструкциялардан жасалады, яғни бұл кісілерге бұл жалпыға ортақ территория болғаннан кейін оларға жер берілмейді де, меморандум негізінде бұлар өз қызметін жасайды. Бұл жобаны мемлекеттік және жеке меншік сектордың әріптестігі ретінде де қарауға болады. Өйткені жеке меншік кәсіпкерлер бұл жерде табыс тапқанмен бұл біз халыққа жағдай жасап жатырмыз. Біз туристік аймақ қоғамдық жағажайды абаттандырумен айналысамыз. Қазіргі уақытта тамақтану орнын салып, жағажайдағы шатырлар демалыс орындарын орналастырдық. Алдағы уақытта осында мүмкін қандай да бір концерт, жарыстар сияқты ойын-сауық шараларын да ұйымдастыратын шығармыз. Қазіргі уақытта мұнда жағажайда меморандум шеңберінде жұмыс істеуге ниет білдірген үш кәсіпкер шаруасын дөңгелетіп отыр. Оларға қойылатын басты талап – аумақты тазалықта ұстау және жоғары сапалы қызмет көрсету. Жағажайдағы халыққа қолайлы жағдай жасау әрі қарай жалғасын таба бермек. Жалпы жылдан жылға бұл жерге балалар ойнау алаңы, әрі қарай абаттандыру жұмысы жүргізіле береді. Қазіргі таңда жоба маусымдық болып есептеледі. Енді әрі қарай егерде тұрғындар тарапынан сұраныс болатын болса, егер оларға ыңғайлы болатын болса, теңізге түспей-ақ осы жерде қыдырып жүрген кезде ол мәселені ары қарай қарастырамыз. Жергілікті басшылық кәсіпкерлерге құжаттар бойынша барлық жағынан қолдау көрсетеді. Сондай-ақ меморандумда халықтан көрсетілетін қызметтерге қатысты арыз-шағым көп түссе, бір жақты тәртіпте меморандумды бұзу туралы тармақ қарастырылған екен. Дегенмен мұндай жағдай екі жаққа да жақсы нәтиже бермейтіндіктен, егер кәсіпкерлер міндетін дұрыс атқармаса, әуелі ескерту беріледі. Оған құлақ аспаса ғана меморандумды бір жақты тәртіпте бұзу шарты орындалады. Тұрғындарының әлеуметтік әл-ауқатының дамуы, жұмыссыздық деңгейінің төмендеуі және тағы басқасы, шағын және орта бизнестің дамып, жергілікті атқарушы органдармен үйлесімді, тиімді жұмыс істеудің нәтижесі. Бұл өңір тынысы бағдарламасы болатын, келесі аптада жүздескенше.